телефон. Подъезд, подъезд. Сіз түрісіз бе өзі? Бет сен. Мен түсінмейм, қазақша сөйлейсіз. Сіз неге қай тілде сөйлеп тұрсыз? 37-я квартира. Мен сіз түсінбейм. Сіз түрісіз бе өзі? Сіз өзіңіз түрісіз бе? Қай тілде сөйлеп тұрсыз? Башка точно не знает. Точно не знает казахский. Сіз өзіңіз түрісіз бе? Короче, ладно, разберемся. Енді қазақша сөйлейміз, мен түсінбедім сізді. Көмектескім келді. Понимаю. По-казахски. Неге? Енді сіз мақсатыңызды айтыңыз, мен сізге көмектесем. 37-й просто позвоните. 37-й. Я машину отгоню, чтобы вы выехать могли. Мен түсінбеймін. Ол мұндай акцент менікі. Сосын. Вы будете уезжать? Түсінбедім. Қай тілде сөйлеп тұрсыз? На акценте. Уезжать не будете? Жоқ, мен осы үйдемін. А, здесь будет. Ага, мен осы үйде тұрамын. Просто я подпер. Сіз қай тілде сөйледіңіз? Өзіңіз қай тілде сөйледіңіз? Енді сіз тұрсыз ба Қазақстанда? Ол Қазақстан, қазақтың жері ғой. Қазақстанның тілі қазақ тілі ғой, бауырым. А, Қазақстан, да. Но в Казахстане еще и русский язык. Он официальный еще. Русский официальный ма? Қандай заң бойынша? Қандай заң бойынша? Мен түсінбеймін сені. Конституцияны білесің ба? Конституцияны? Білесің ба? Құдайға шүкір. Қазақша үйрен бауырым, онда бәрі шешілет. Барлығы шешілет. Осындай бауырлар.